Неттен жансың санасы жаратылған. Манағы көп шалдың айтқан сөзі ұмытылып кетті ме санатыңнан? Апырай, қалай барам, атармын аққу құсты қалай ғана. Айдынның аққулар ұйықтағанда, өлген мал, бүскен сыршы абайлана, барлығы қасиетке қарайлана. Оғатам қасиетке қалай ғана, бармаймын, бара алмаймын, қалай барам. Жалғыз ұлдан артық па жалған бәрі, балам өлсе, бақыттың керегіне, топан су басып кетсін қалғандарын, несіне перзент сұрап армандадың, құрысын, онсыз сенің жанған бағың, мылтықта кел, атты ерте жалған бәрі. Көргенсіз, көл басында мылтық атқан, құстардың зәре құйып жыртыратқан, не қылған, қалып едер құлқы қатқан. Ей, кімсің, тірісің бе, жаның бар ма? Аққуды неге атыласың, жаның бар ма? Тастанып қаруыңды, келгін бері кеудеңде, жаның бар ма? Мана күндіз, көп шал келіп кетті, әлде өтірік, әлде шын демеп кетті. Аққу мен баланы аластаңды, деді дағы жаймен жөнеп кетті. Әй балам, болмады ғой. Қасиет кетті көрден солмады ғой. Өктің, айтқанының бәрі өтірік, атқамын, ауылға қайтылған ғой. Мен атыңа, қайта ауылға танаттың да, білмеймін, сораттың ба, бағаттың ба. Аққуға, кезенерде ұрым жасап, тұңғырса, сұлтанын қанаттың да. Жоқ, әлек боп, арпалысып, сорқа көмен. Жоқ ата, жасамадым ондайды мен. Жасымнан естігенім бар дейді. Әйтеуір, аққу атқан оңбайды деп. Солай аманат бір Құдайға, қай-қайдағы ұрғыр ойға. Өңбе, түспе әйтеуір таласуда, өліменен тірінің арасында, өліп жатқан ұлына қарасында, қалсын ана жетім көл жағасында. Жоқ, әлек боп, жоқ, қасірет осындай мен, сорымның қалыңдығы шашымдай мен. Қасірет, қасиеттен ұшып кетті. Қасірет, осындай мен. Қасірет. Орнын декен жетім көл жоғалмапты, ортаймапты немесе толалмапты. Жағалауын жауыпты жасыл жалбыз, қасиетті аққулар оралмапты.